Қызылорда облысында электронды құжат айналымы жүйесін енгізу мақсатында қанатқақты жоба жүзеге асырылып жатыр. Жоба халыққа қызмет көрсететін мемлекеттік мекемелердегі қағазбастылықты азайтып, уақытты үнемдеуге ықпал етпек. Шілде айынан бастап Қызылордадағы жылжымайтын мүлік жөніндегі орталық бірқатар қызмет түрлерін жаңа жүйе бойынша атқаруға көшті. Бұрын кез келген тұрғын осы орталықтан бір парақ анықтама алу үшін бірнеше мекеменің табалдырығын тоздыратын. Енді халыққа қызмет көрсететін органдар құжат айналымын бір жерден жүргізеді. Қажетті деректер орталықтандырылған электронды мұрағатта сақталады. Жоба қалалық бөлімдегі қызметкерлердің де жұмысын біршама жеңілдетті. Қазір мұнда нәрестелерге жаңа үлгідегі туу туралы куәліктерді беріліп жатыр. Куәліктегі жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы баланың ата-анасы жайлы толық мағлұмат алуға болады. Ал бұл мәліметтер өз кезегінде жүргек пұл мен жәрдемақы алуға қажет дейді мамандар. Жалпы облыс бойынша бірінші болып электронды құжат айналымын енгізген әділет департаментінің порталында бүгінгі күні 40-тан астам қызмет түрі ұсынылған. Бұған дейін қолмен жазу арқылы толтырып келсек, қазіргі таңда жеке тұлға бағдарламасы ретінде прямой базамен жұмыс істеп жатырмыз ғой Астана арқылы. Енді қазір бізде база іште болғандықтан өтініштерді сол перзентханадан барып алып, өзіміз қабылдап, осы жерге келіп уақытылы басып беріп отырмыз құжаттарды. Халықтың уақытын үнемдеу мақсатында, жеке кәсіпкерлерге қолдау мақсатында көрсетіліп жатқан және қағазбастылықтан арылу үшін көрсетіліп жатқан біздің қызметіміз.